Ассалаумағалейкум рахматуллахи баракату. Қалайсыздар? Массаж алып отырдық. Стулмен, мынандай креслосымен астынан ұрып тұрады. Мойның бәрі істейді. Осындай. Короче, 700 мың болды. Мойындарын істеп тұрады. Жұмыстан шаршап келген кезінде деп рахаттанып жатасың ғой енді оларға. Дильшат ақшаны аяққа қойып жатсың, қойып жатсың дейсіңдер. Осындайларға жұмсап жатыр ақшаны, енді не істейміз басқа. Жанның рахатына. Солай. Міне осылай аяққа да балтырға қоятыны бар, табан астына бар, артыңа, мойныңа деген сияқты осылай істеп рахат. Өмірдің рахаты ғой бұл, өмірдің, бұл жалған дүниенің рахаты. Енді мен ойым, сендерді білмедім енді.